Kaspi Travel'дегі Қазақстан сервисінде бөлмелерді, шағын үйлер мен қызметтерді қалай қосады? Kaspi Pay мобильді қосымшасындағы Kaspi Travel Қазақстанда демалыс орындарын, бөлмелер мен шағын үйлерді, атпен серуендеу мен квадроциклдарды, аквапарктерді, спа орталықтарын, моншаны, саунаны, демалыс күнгі турларды және тағы басқасын ұсынатын компанияларға арналған ыңғайлы сервис. Оның көмегімен Kaspi KZ қосымшасының пайдаланушылары онлайн қойған броньды қабылдауға болады. Қонақ демалатын жерге бронь қойған кезде Kaspi Pay қосымшасында бұл туралы хабарлама келеді. Сіз тек өтінімді растауыңыз керек. Ақша комиссиясы шегеріліп, бірден Kaspi Pay шотына түседі. Қонақтар қызметтерге бронь қою үшін Kaspi Pay қосымшасының басты бетіндегі Kaspi Travel сервисіне өтіп, «Қосылу» деп басыңыз. Содан кейін шартқа қол қойыңыз. 3 жұмыс күн ішінде сізге менеджер хабарласады. Ол бөлмелер, шағын үйлер мен қызметтер туралы ақпаратты сұрайды. Менеджер Kaspi Travel'де сіздің ұсыныстарыңызды қосады. Сіз мұны өзіңіз жасамасаңыз да болады. Барлығы дайын болғанда Kaspi Pay қосымшасында хабарлама келеді. Клиенттер Kaspi Travel'дегі Қазақстан сервисінде сіз ұсынған демалыс орнына бронь қоя алады. Өтінімді растағаннан кейін Kaspi Pay шотындағы ақшаны бірден пайдалана аласыз. Клиенттеріңіз көп болсын.